Топан су Торғай халқында әбден әбігерге салды. Түлігінен, мүлігінен айрылған жұртшылыққа жан-жақтан жәрдем көрсетіліп жатыр. Тасқыннан зардап шеккен тұрғындарға тонна-тонна гуманитарлық көмек жеткізілуде. Қиындыққа тап болған адамдарға кәсіпкерлер де қарайласып жатыр. Халық қалауларда халықпен бірге. Арқалық Амангелді Жангелдин ауданына алғашқының бірі болып Аманат партиясы қол ұшын созды. 20 тонна гуманитарлық жүк жеткізілді. Азық-түлік, көрпе, жастық, киім-кешек дереу зардап шеккен тұрғындарға таратылды. Мәжіліс депутаттары Берік Бейсенғалиев пен Еркін Әбіл ел жұртпен кездесіп жағдайды көрді. Транспорттық инфрақұрылым өте нашар өңірде. Мына өзіміздің авиақатынас жоқ. ЧС-тің вертолеттеріне таңармайды, бәрін Қостанайдан әкеледі. Сондықтан арқалықта міндетті түрде өзінің аэропорты керек, өзінің авиа жанармай қоймасы керек, және де Астанадан тікелей келетін тасжол керек. Міндетті түрде соған біз депутаттық сауал дайындаймыз. Гуманитарлық көмек еліміздің түкпір-түкпірінен келіп жатыр. Облыстың оңтүстігіне Түркістан, Алматы, Астанадан тонналаған жүк жеткен. Бір Амангелді ауданында 300-ге жуық отбасыға көмек көрсетілді. Қостанай облысында осы гуманитарлық көмекті жинауға арналған 5 пункт ашылған болатын. Сол пункттарға келіп түскен заттарды тиіп, жаңағы қажетті өңірлерге жіберіп жатыр. Арқалықта Амангелді ауданы және Жангелдин ауданындағы еріктілер штабы осы келген көмекті түсіріп алып, реттеп, керекті адамдарға таратып беруге көмектесіп жүр. Елбасына күн туғанда елдің қалталы азаматтары мен қала тұрғындары қолынан келген көмекті аяп жатқан жоқ. Кәсіпкерлер жүк көлік толтырып қажетті заттар жөнелтіп жатса, жергілікті халық шамасы жеткенше арнайы есепшоттарға ақша аударған. Бастаманы шаһардағы көптеген кәсіпорындар мен жоғары оқу орындары да қолдай кетті. Университет қабырғасында бастау алған бұл акциямыз қазір қалалық акцияға айналып кетті десек болады. Себебі су апатынан зардап шегіп жатқан азаматтар мен азаматшыларға көмектесеміз дегендер өте көп. Мына жерде өздеріңіз көріп тұрсыздар, заттай, киімдей, азық-түлік қаншама түрде жиналды. Ақшалай 700 мың теңгеге ертең біз сол керек жабдықтардың барлығын сатып алатын боламыз. Шырылдаған елдің шығынын арнайы комиссия есептеуге кірісті. Президент тасқынға тап болған барлық адамға көмек көрсетілетінін айтқан еді. Зардап шеккендерге әуелгі әлеуметтік көмек те беріле бастады. Топан су Торғай атырабындағы төрт түлікке төтеден түнді үйір-үйір жылқы, қоралы қой, қалың қарамал қар суымен кетті. Шаруалар жүген ұстап қалды. Жұттан аман қалған малға жем шөп жеткізіліп жатыр. Қарғын судан зардап шеккен аумақтарға гуманитарлық көмек көрсету үшін елордада 12 қайырымдылық қор жұмыс істеп тұр. Олар киім-кешек, азық-түлік, жылытқыш секілді керекті жабдықтарды жинады. Еріктілер 29 наурыздан бері Қостанай облысы Амангелді ауданына 30 тоннадан астам гуманитарлық көмек жіберген. Шырылдаған халық еріктілерден балаларға арналған жылы киімдерді, іш киімдер мен төсек жабдықтарын, резеңке етіктерді көптеп сұрайды. Волонтерлар қолдан келгенше көмек беруге шақырады. В основном, что просят нуждающие. Мұндай жағдайда менің қолымнан келмейді деп қарап отыруға болмайды. Қаршылай немесе саттай көмектесе алмасаңыз, қабылдау орындарына барып киім-кешектерді реттеуге қол ұшын созуға болады. Авто еріктілермен бірлесіп басқа да өңірлерге көмек жібергіміз келеді, бірақ жолдарды су шайып кетуіне байланысты жете алмай отырмыз. Қол ұшын созуға ниеттілердің қарасы қалың. Төтенше жағдай жарияланғалы қабылдау пункттерінде жұмыс қыза түскен. Вообще казахстанцы молодцы. Қазақстандықтар жарады. Елбасына күн туса барлығы бірігіп әрдайым қол ұшын созуға тырысады. Бұл тұста волонтерлардың еңбегі ерен. Енді 18 облыстың онын су алып жатыр дегесін бізде қарап отыра алмадық. Қолдан келгенше көмек беріп жатырмыз. Қазір сырт киімдер, күртежелер мен қыстық аяқ киімдерді алып келдім. Тілсіз жаудан зардап шеккен аймақтарға көмек көрсетуге көпшілік білек сыбана кіріскен. Тіпті қайырымдылық қорларға жүгінбей, өздері керек жарақтарды елді мекендерге жеткізіп жатқандар бар. Мәселен, Астанадағы көп қабатты үйлердің бірінің тұрғындары шамамен 15 тонна жылу жинап, табиғи апат орын алған өңірлерге жөнелткен. Ізгі іске қарапайым халықтан бөлек кәсіпкерлер де атсалысуда. Алдағы уақытта жоғарғы оқу орындары мен мектептер де қайырымдылық акциясына қосылмақ. Сүндет Оралбек, Заңғар Санай, Астана Таймс.